Медицина қызметкерлерінің кәсіби мерекесі аталып өтті. Мерекелік жиында бірқатар дәрігерлер қызметтік борышын үлгілі атқарған үшін Қазақстан Республикасы Денсаулық сақтау министрлігінің еңбек ардагері, денсаулық сақтау ісіне қосқан үлесі үшін және денсаулық сақтау ісінің үздігі төсбелгісімен және құрмет грамоталарымен марапатталды. Егемендік алғаннан бері облыста 150-ден астам денсаулық сақтау нысаны іске қосылған. Олардың қатарында ана мен бала, қан, кардиохирургия орталығы бар. Енді өңір тұрғындары облыс аумағында емделіп, күрделі оталар осында жасалып жүр. Мереке күні қатерлі індетке қарсы тұрған мамандардың табанды еңбектеріне табыс тілеген аймақ басшысы ақ халаттыларды мерекемен құттықтады. Осы айтулы күндері барлық дәрігерлеріміз бен мейірбикелерге, техникалық қызметкерлерге алғыс айтып, ризашылығымызды білдіргіміз келеді. Адам өмірін қорғауда өз басын қатерге тігіп жүрген жандарға қандай құрмет көрсетілсе де артық етпейді. Мереке күні адам жанының арашасы болған ақ халаттыларға ерекше құрмет көрсетілді. Сала үздіктері министр мен облыс әкімі атынан құрмет грамоталарын алды. Ал 15 жылдан бері қан орталығында тынымсыз еңбек етіп келе жатқан Күләш Мұқатаева денсаулық сақтау ісінің үздігі төсбелгісін тағынды. Время карантина, конечно, нам было очень тяжело, доноров было мало. Өткен жыл біздер үшін өте ауыр өтті. Карантин кезінде донорлар аз болды. Біздің орталық сол кездерде әр қан тобы үшін бөлек-бөлек иммундық плаза әзірледі. Бұл кездерде де емханалар көмекке келді. Дәрігерлер ұжыммен келіп қан тапсырды. Өткен жыл денсаулық саласына көп жүк түсті. Сол сәтте адам жанына араша түскен дәрігерлер мен медицина ұжымдарының еңбегі де көп алдында құрметтелді. Облыстағы 20 медициналық мекемеге 100 000 теңгеден сертификат тапсырылды. Маңғыстау облыстық аурухананың шұғыл түрде және жоспарлы түрде жүзеге асырылатын кейбір функцияларының жартыдан көбін біз атқардық. Бұл тұрғыда нейрохирургиялық, травматологиялық, урологиялық, хирургиялық бағыттағы науқастарды біз күні-түні мысалы Софимедгрупп клиникасы қызмет көрсетті. Біз медбикелеріміз соларға көмекке барып, біздің топ менеджерлердің екеуі барып, мысалы провизорлық стационарды ұйымдастыруға қатысты. Дәрігерлер күн сайын құрметке лайық болса да, бұл жолғы қошеметтің орны бөлек. Мерекеге орай ұйымдастырылған кештің тұла бойы тұнған алғыс пен ілтипатқа толы болды. Кәсіби мерекеде құрметке бөленген аққалаттылар мерейлері өсіп тарады. Ақсындар табылды, Саламат Қайыпов, жаңалықтар.